Бақытты отбасы дегенде қайратты әке, мейірімді ана, жадыраған балалар елестейді. Иә, расында солай. Жанұя мүшелерінің сыйластығы, махаббаты, бір-біріне деген сүйіспеншілігі болса жетіп жатыр. Сондай мерейлі отбасылардың бірі Жамбыл облысы Байзақ ауданы Көкбастау ауылының тұрғындары биыл шаңырақ көтергендеріне 30 жыл толған Райымқұловтар әулеті. Бұл отбасының қамқоршы тірегі Райымқұлов Жұмағали Байзақ ауданы Тегістік ауылында туылып өскен. Амангелді орта мектебін бітірген. Ағамыз қазір жеке кәсіпкер, яғни егін мал шаруашылығымен айналысады. Ал отбасының ұйытқысы Байдаралинова Қарлығаш 30 жылдан бері қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі болып қызмет атқарады. Үлгілі отбасы 2 ұл, 1 қыз тәрбиелеп өсірген. Үлкен ұлы Әбдімомынов Нұрсұлтан қазіргі таңда информатик болып қызмет атқаруда. Келін ененің топырағынан демекші, әулеттің үлкен келіні де білім ордасында жұмыс жасайды. Екінші ұлы Әбдімомынов Ақтөре алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімі, келіншегі дәрігер. Отбасының кенжесі, яғни қызы Әбдімомынова Жанерке қазіргі таңда ағылшын пәнінің мұғалімі болып қызметін атқаруда. Шалқыған шаттық ордасы, тәлесіздіктің ұраны, шаттық ән жырдың арнасы. Балаларды өсіріп өндірдік, осылар өсіп оқып тоқтамызып еңбек еттік. Енді немерелерді бағып жатырмыз. Осыларды үйлендіріп, адам болсақ, басқа не жақсылық болсын алды. Биыл тәуелсіз мемлекет атанғанымызға 30 жыл толып отыр. Осы уақыт аралығында еліміз түрлі кезеңдерге куә болды. Сіздердің отбасы құрған уақыттарыңыз тәуелсіз ел болып қалыптасқан жылдармен тұспа-тұс келді. Сол жылдар сіздердің отбасыларыңыз үшін қаншалықты қиынға түсті? Иә. Шынымен әне-міне дегенше 30 жылдан асып кетті біздің отасқанымызға. Қиыншылық та, өзіменен қатар қуанышымыз да, кейбір кедергілеріміз де болды. Үйлену оңай, үй болу қиын дегендей, соның бәрін жеңіп келе жатырмыз деп ойлаймын. Осы бала-шағамыздың әкесі екеуміз. Ең бірінші бір Аллаға сенеміз, сосын отбасының тірегі, осы бала-шағамыздың, немерелеріміздің атасы, сол кісіге үлкен үміт артып, осындай дәрежеге жеттік деп ойлаймын. Тәуелсіздіктің арқасында осыншама уақыт өтіп кетіпті. Ұлымызды ұяға, қызымызды қияға қондырдық, немерелеріміз бар. Енді өмір болғаннан кейін өмірдің өзі тәттісі мен ащысы қатар жүреді ғой. Отбасы болғаннан кейін оның бәрін жеңіп, енді біз көрген қиыншылықтарды келесі ұрпақтар көрмесін. Қазіргі таң өте берекелі, еңбекқорлардың заманы, сауатты, білімді жастардың заманы. Сондықтан жастарға үлкен сенімменен қараймын. Мен оны айтатын себебім, өзіміздің ұлдарымыз, қыздарымыз, келіндеріміз барлығы жоғары оқу орнын бітірді.
Қазақстанда белгілі бір мекемеде барлығы бір маман иесі. Оған да бір алғысымды айтқым келеді. Біз тәуелсіздіктің арқасында осының бәрі болып жатқан. Аспанымыз ашық, күніміз жарқын. Тек қана осылар еңбек етсе, бала шағамыз содан соң өздерінің нәсіптерін тауып, отбасын асырай білсе, осы да тәуелсіздіктің үлкен жетістіктері деп айтамын. Қазіргі таңда тәуелсіз еліміздің тұтқасы кімде деп ойлайсыз? Тәуелсіз елдің тұтқасы қазіргі таңда жастардың қолында. Осы тәуелсіздік жеңіл жолмен келген жоқ. Тәуелсіздік қаһармандарын, тәуелсіздікке қатысқан апа ағаларымыздың еңбектерін біз ешқашан ұмытпауымыз керек. Олар үлкен әріппенен тарихта жазылды. Осы ағаларымыздың, апаларымыздың аттарын өшірмей, жастарға үлкен сеніммен қараймын. Және де бұл тарихты бұл қазіргі таңдағы жастар ұмытпайды деп ойлаймын. Себебі қазіргі жастар бізден де қоғам орында тұрған жоқ қой. Ары қарай дамып келе жатыр. Қоғамда өздерінің нақты орындары бар. Қазіргі таңда цифрлы Қазақстанда өмір сүріп жатыр жастар. Көздері ашық, көкіректері ояу. Бұны біз осы заманға дейінгі Мағжан Жұмабаевтың өзі айтқан ғой, мен жастарға сенемін деп. Жастар тұтқаны ұстайтын. Осы жастарға Алла тағалам үлкен күш қуат берсін. Қаншама білімгер жастарымыз бар, қоғамда нақты өз орындарын алып жатқан. Оны осы кішкентай ауылымыздан ұшып биікке самғаған қыран шәкірттерімізді де мақтаншылықпен айта аламыз. Біз қазақстандықтар жастарға сенеміз. Бұл біздің отбасылық атынан, аналық атынан жастарға үлкен сеніммен қараймын. Тәуелсіздік біздің баға жетпес ең құнды байлығымыз. Қазақстан Республикасы 1991 жылы тәуелсіздік алғаннан бері тарихқа көз жүгіртіп қарайтын болсақ, біздің жетіп жатқан жетістіктеріміздің барлығы дәл осы тәуелсіздіктің арқасында. Дәл осы бір аз ғана уақыт ішінде әлем мойындаған бірегейде бір мемлекеттердің қатарына ендік. Дәл осы тәуелсіздіктің арқасында 11 жылдық оқуымды аяқтап, жоғарғы оқу орнына түсіп, дипломымды алып, қалаған мамандығым бойынша қазіргі таңда Байзақ ауданы Амангелді атындағы орта мектебінде алғашқы әскери және технологиялық дайындық пәнінің мұғалімі қызметін атқарып жатқан жайым бар. Осының бәрі тәуелсіздіктің арқасы.